Қазақстандықтар зейнетақы алу үшін қай жаста өтініш беру қажет? Неліктен құжаттарды алдын ала тапсыру керек? Осы тақырып туралы толықтай айтып шығамын. Соңына дейін қараңыздар. Қайырлы күн баршаңызға. Қазақстанда ерлер 63 жаста, әйелдер 61 жаста зейнетке шығады. Осы жасқа жеткеннен кейін барлық азаматтар мемлекеттік зейнетақыны, сондай-ақ егер жинақтары болса, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан төлемдерді алуға өтініш бере алады. Бұл жағдайда зейнетақы азамат өтініш бергеннен кейін ғана түсе бастайды. Зейнетақы қорында түсіндіргендей, мемлекеттік бюджеттен және жинақ есебінен зейнетақы төлемдерін тағайындау үшін халыққа қызмет көрсету орталығына бару қажет. Бұл жағдайда бір ғана өтініш беру керек және бұл жағдайда ертерек қамданған жөн. Қор қызметкерлер түсіндіргендей, алушы зейнеткерлік жасқа келгендер 10 күн бұрын құжаттармен және өтінішпен бірге халыққа қызмет көрсету орталығына баруға болады. Неліктен құжаттарды алдын ала тапсыру керек деген сұрақтарға. Бірінші кезекте қазақстандықтарға төлемдерді алдын ала алуға өтініш беру тиімді екенін түсіндіру маңызды. Бұл әсіресе мемлекеттік зейнетақыны рәсімдеу кезінде өте маңызды. Себебі оны тағайындау өтініш берген күннен бастап жүргізіледі. Бұл дегеніміз, егер сіз құжаттарды тапсыруға кешігіп қалсаңыз, зейнеткерлік жасқа байланысты өзіне жүктелген ақшаны ала алмайсыз. Өткізіп алған айлар үшін мемлекеттік зейнетақы төленбейді. Бірыңғай жинақ зейнетақы қорының төлемдерімен аса бір қиындықтар жоқ. Себебі қор қазақстандықтарға ресми жұмыс кезінде жеке зейнетақы шотыңызға түскен жинақтарын төлейді. Алайда шоттағы ақша таусылған кезде қордан аударылатын төлемдер де аяқталады. Айту кету керек, бұған дейін бірыңғай жинақ зейнетақы қорында төлемдер алу үшін бөлек жүгіну керек еді. Осыған байланысты қазақстандықтар жинақтары болса да тек мемлекеттік зейнетақы алған жағдайлар болып проблема туындады. Қазір қордың өзінде бірінші немесе екінші топтағы мүгедектің мерзімсіз белгілеуіне байланысты төлемдер ғана рәсімделеді. Егер электрондық цифрлық қолтаңба болса, мұны ресми сайт арқылы да жасауға болады. Ақпараттың пайдалы болса, арнаға жазылып, лайк басып қолдап қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет.